шанхай ынтымақтастық ұйымы саммиті елдер арасында білім беру мәдени жобалар тұрғысынан да қарым қатынасты нығайтады енді еліміздегі алпыстан астам жоғары оқу орны әртүрлі бағыт бойынша тәжірибе алмасуда қолға алады дейді заң ғылымдарының магистрі дидар ділдәбек соңғы екі жылда еліміздің президенті қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың басым жағы білім саласында алып жатқан бір бағытының бірі ол жетекші жоғарғы оқу орындарының қазақстанда ашылу мәселесі қытайдың да алдағы уақытта қазақстанға келетін ашылатын белді университеттерінің филиалдары қазақ жоғары білімінің дамуына өзіндік септігін тигізеді деп есептеймін